Көргенімізге қуаныштымыз. Рахмет. Мен де қуаныштымын. Бүгінгі жыныстық тәрбие мәлімет ретінде, ақпарат ретінде 5-6 жаста баламен сөйлесе бастау керек. Бірақ жыныстық тәрбие ата-аналарынан түсіну керек. Бұл тек қана айту емес. Ол ең алдымен практика, тәжірибе. Ал тәжірибені, жыныстық тәрбиені, тәрбиені туғаннан бастау керек. Жыныстық тәрбие туралы сөйлесуді 5-6 жастан бастау керек. Ержан, қарапайым тілмен айтсақ тағы да. Жаңа 3-4 жастан дедіңіз ғой. Түсіндіру жұмыстары жүру керек па? Мынау сенің қалай, қандай болу керек, қалай, не деп айту керек балаға? Бала... Мені бала алдында тұр, мен әкемін, не деп айтуым керек? Ең қарапайым нәрсе, баланың өсіп дамып келе жатқан кездегі бір ерекшелігі, ол әр нәрсеге қызығушылық білдіреді. Бала өзі сұрайды. Мысалы, не сұрауы мүмкін? Өзінің жыныстық мүшесін сұрауы мүмкін. Мынау не? Неге осындай? Мен бала бақшада там басқалардың көріп, оларда жоқ, немесе оларда бар деген сияқты. Бұны аты қандай деген сияқты мысалға да. Сол кезде ата-ана бұның аты осындай жыныстық мүшенің кәдімгідей ұл болса ұл, қыз болса қыз атын айтау керек, түсіндіру керек, ол не үшін керектігін айту керек. Яғни бастапқыда оны түсінетін нәрсе, әжетханаға барасың, қажеттіліктеріңді көресің, сол информация жеткілікті. Және кейбір кезде біз балдарға бір нәрсе айтпастан бұрын, немесе бала бір сұрақпен келген кезде, бір әңгімелер бастаған кезде жақсы бір тактика. Бірінші баланы не білетінін біліп алу керек. А, өзінен сұрау керек, не сұрақ қою арқылы. А сен қалай ойлайсың мысалы? Бүгін мені бір қыз сүйіп алды дейтін сағатта там, мен бір біреуді көріп қалдым, мен сонда шешін атқа киім ауыстырып отқан едім. Мен мына жыныстық мүше туралы сұрауым мүмкін. Сен бұл туралы не білесің? Немесе мен қайдан туылдым? Сен бұл туралы не білесің? Ішінде баяғыда ауыздан түсіп қалды деп айтатын еді ғой. Осы уақытқа дейін солай деп түсіндіріп келді ғой. Мен сені ауыз ақ деген кезде ауызыңнан түсіп қалды. Бәрімізде иә. Қазір балалар ондай біле ме екен мен? Кейде балалар бір нәрсені басқа жерден естіп алады, біліп алады, біліп тұрып сізден сұрайды. Сол сәтте сіз шынайы сөйлеспесеңіз, баланың білетінін, иә, мына жері дұрыс, бірақ мына жері кішкене дұрыс емес деп түзетіп отырмасаңыз, онда сізді өтірікші ретінде көреді. Сізге бір авторитет ретінде қарамай қояды. Сенім жоғалады. Өйткені біліп тұр ол дұрыс жауабын, сізден білгісі келіп отыр. Осылай сөйлесесіз. Менің қызымның жасы 13-те. Мен оған жыныстық сауаттылық туралы не айтуым керек? Әкесі айту керек пе, әлде анасы айту керек пе? Мысалы қыз балаға, ұл балаға анасы айтқан дұрыс шығар. Жыныстық тәрбие мәселесінде негізі ұл балдар да қыз балдар да өз жынысынан естігенге ыңғайлы болады. Анасы айту керек демек. Қызға анасы айту керек, ұлға әкесі айту керек. Бірақ енді әртүрлі жағдай болады. Кейде отбасыда әке болмауы мүмкін. Әкенің рөлін баса алатын кісі болатын болса, нағашылары, жақсы бір тренері, ұстазы, бір туысы, жақыны сол түсіндіре алады. Болмаса анасы да сөйлесе алады. Жалғыз басты әкелер бар, қыздарын тәрбиелеп атқан, анасының орнын басатын бір әпкелер, жақын туыстар болатын болса, олар сөйлесе, болмаса әкесі де түсіндіре алады. Өйткені жыныстық тәрбие және жыныстық мүшелер туралы сөйлесу, бұл андай бір, қалай айтсам, ол да бір дененің мүшесі. Мысалы біз қол туралы сөйлескен кезде, иә, бұл қол, бес саусағы бар, сынып қалуы мүмкін, сүйегі бар, абайлап жүр деп айтамыз ғой мысалы. Тура сол сияқты жыныстық мүше де дененің бір мүшесі. Сіз ол туралы айтпаған кезде, түсіндірмеген кезде, үйретпеген кезде, бала оны қалай дұрыс пайдалану керек, қалай дұрыс қорғау керектігін білмеген кезде, қалайша қолына зиян келтіре алатын болса, тура солай зиян келтіре алады. Қалай дұрыс қорғау керек деп қалдың? Жалпы бала өзін шынымен басқалардан қалай қорғау керек? Бізде қазір нені айтып үйретуіміз керек? Мысалы, бізде бейтаныс жандар жаңағы, енді бәріміз қоғамда жүрміз ғой. Қазір шыны керек педофилдар заман былайша айтқан кезде қазір әр жерде шығып қалып жатыр. Жыныстық тәрбие деген кезде ата-аналар мынаны білу керек та, жыныстық тәрбие не және жыныстық тәрбие не емес. Жыныстық тәрбие баланың ең бірінші өз жынысын қабылдау, мен ұлмын, қызбын, қорғау. Ұл ретінде ұл да өзін қорғай алу керек жыныстық тұрғыдан, қыз да өзін қорғай алады. Жыныстық тәрбиенің түбінде осы жатыр. Жыныстық тәрбие деген сөз балаға жыныстық қарым қатынасты үйрету емес. Қызбен былай боласың, ұлмен былай боласың, жігітпен былай боласың деген нәрсе емес. Ең алдымен өз жынысын қабылдау, сүйу, құрметтеу және оны қорғауды үйрету. Осы перспективадан қарайтын болсақ, балаға дұрыс жыныстық тәрбие берілген кезде өзін қорғай алады. Несі? Ең біріншісі, әр сенің дене деу керек бұл жерде. Дене деу керек. Өйткені жыныстық зорлық, зомбылық немесе педофилдердің қол сұғушылығы ешқашан тікелей жыныстық мүшесінен басталмайды.
Ол алдын колун коя салат мисалы, бул бир аяк мисалы да. Үстүнө коя салмак, бул бир ийик деген сыяктуу мисалы. Кушактай салуу мүмкүн, жашы кушактап атыр деген сыяктуу. Кыз ол же бала, ол же түсүнбөйт не болуп жатканын. Бирок педофил не істеп атыр? Баланын шекарасын бузган сайын, бузган сайын, бузган сайын үнсүз кала беретин болса, ар карай жыныстык мүшөсүнө дейин кетип калат. Бул жерде сондуктан тәрбиеге, тәрбиеге де байланыштуу го негиз. Бәрі ол туралы ият керек. Менде бир сұрақ болуп жатыр. Мысалға мен 4 қыз баланың анасымын, 4 қыз бала. Енді мен осы қоғамдағы болып жатқан дүниелер адам түршігетіндей қоғамда неше түрлі вана педофил деп жатырық қой. Мен балаларымды қорғау мақсатында көршілеріме амандаспа деп айтамын. Енді бұл енді тәрбие бар ғой, әрине амандасу бұл сүннет бізге. Бірақ мен қыз балаларыма айтам, амандаспа. Әйел адам болсын, ер адам болсын, ешкіммен амандаспа. Қасыңа қатты жақындатпа деп солай қорғаймын да. Енді дұрыс деп өзім санаймын. Өйткені қазір көршілерден де қорқуға болады. Неше түрлі ешкімге сенуге болмайды. Сенуге болмайды. Енді менің қыз балаларым андай нәзік және адамға сенгішті қасиеттері сондай бар да. Сол себептен мен ешкіммен амандаспа, жақын сөйлеспе, өзіңменен тек қана теңдес класстастарыңмен мектепке барып кел. Күнделікті айтатын сөзім сол. Сіз не дейсіз енді? Сол енді дұрыс па? Мен амандаспадан бастаймын енді қазір. Амандасу деген ол қазақтың бір дәстүрі. Көрші қолаң деген дүние бар. Дұрыс емес, махаббат ханым. Енді қорқамыз ғой енді әрине амандаспа деп бастаймын. Біреуге қатты жақын болмасын деп. Ешқашан балаларыма біреу зиян келтіру мүмкін деп қорқпау керек. Егер сіз балаларыңызға дұрыс жыныстық тәрбие берген болсаңыз. Жыныстық тәрбие денені қорғау. Денені қорғау деген сөз бізде 50 сантиметрлік қашықтық, бұл интимді қашықтық деп саналады. Мысалы, біз кейбір кезде байқамай қатарынан тұра саламыз, құшақтасып сөйлесіп сөз аламыз ғой. Негізі бір-бірімізді интимдік жақ қашықтық бұзып отырмыз. Жеке шекараны бұзып отырмыз. Рұқсат алу керек, сізбен суретке түсуге болады ма? Иә, мына жаққа тұрыңыз. Барады да, мысалы, таниды, танымайды, біледі, білмейді, рұқсат алады ма, құшақтасып суретке түсе салады. Бұл 50 сантиметр қашықтық бұзған кезде интимді зонаға кіріп жатыр. Бірақ, Ержан, мен сізге бір ақпаратты айтайын. Жақында оқыдым. Жантүршігерлік жайт. Мына педофилдердің көбісі туған туыстардың арасынан шығады екен. Иә. Шет жақтан емес, туған туыс ағасы бар, нағашысы бар, анаусы бар. Осы педофилден зардап шеккендердің көбісі туған туыстардан шығады деп айтты. Өкінішке орай, сондай өкінішке орай шығады. Сосын балаларға махаббат ханым, анамен амандасса, мынамен сүреспе деп, баланың ішіне қорқу, үрей салудың керек жоқ. Бір. Жаңалықтарда бір педофил 19 миллион адам байлатын болса, ішіне педофилді санасақ 1%-ға да жетпейді негізі. Сол 1% адам, 1%-ға жетпейтін адам үшін қоғамды бір айналамызды қоршаған бір педофилдер сияқты қорғау керек. Бала психикасы оны көтере алмайды. Аманда сөйлес, бірақ амандасып сөйлесіп жақындық қай жерде тоқтау керек. Қалаған кезде лифттің ішінде, көше, далада сенің қалауынсыз, сен ұстап қалды ма, қолын тиіп қалды ма, тікелей айт. Аға, қолыңызды тартыңыз. Педофилдердің бір ерекшелігі, педофилдер қорқақ болады. Және бала қолыңызды тарт деген кезде бұрылып қашып кетеді. Көмектесіңдер дейтін болса, шошып кетеді. Педофилдердің зорлайтын балалары үнсіз, тыныш, жауап бере алмайтын, үндемей қысылып тұратын балдар болады.